Юхайди хизмэткерлэрі машина ертушілэрні тұқтатып, тоныклықларын текшірі. Олар холықның электрон форматны нешек үзләштіруін қуары. Шулай туры келді ки, Эдуард Васильев бүгін машина ерту тоныклығын үйінде анытып қалдырған. Инспекторларға телефоннан оның электрон вариантын көрсетті. Мен телефонға қошымтаны электрон тоныклық қолланырға ярай дегеш орнаштырған едім. Машинаны 2015 жылдан берлі ерді. Міне бүгін оның керегі де шықты. Машина ерту тоныклығын ғына түгіл транспортны тіркеу документында электрон форматқа көшерге бола. Бұл оларны үйде ұнытып қолдырған шырақта бек оңайлы дей машина ертушілер. Инспектор остановили, показал, все, все хорошо, пускай. Много раз останавливали, много раз показывали? Останавливал 7 раз, 3 раз, получается, показывал через телефон. Машина ерту һәм тіркеу тоныклықларын электрон форматқа көшіру үшін телефонға авто дәулет қызметлері, ейсе госуслыги авто қошымтасын орнаштырыға керек. Тіркелі ұзғаннан сын көрсетмелеріні өтеу зарур. Әгер тоныклықлар шәхси кабинетқа олданы орнаштырылған болса, мәғлумет қошымтада автомат рәуіште барлыққа келе, һәм QR-код беріле. Юхайди қызметкерлеріне шул QR-кодны көрсетерге керек дейінді. Документларны электрон форматта қолланы бойынша Татарстан пилот проектта қатнаша. Республикада барлық Юхайди хизмәткәрләре дә махсус кушымталы планшетлар белән тәэмин ителгән. Машина йөртү таныклыгызның электрон варианты булса да, үзегез белән кагаздан эшләнгән вариантын йөртергә куша Юхайди хизмәткәрләре. Ә инде 1 марттан үзгәрешләр кертелгәч, әлеге пластик карталарны үзең белән алмасаң да була. С 1 марта, с момента вступления в законную силу новой редакции правил... Йол ері қағидаларында яңа өзгерішілер бар. Ол 1 марттан үз кішіне кірешек. Оның негізінде электрон машина ерту, һәм тіркеу таныклығын көрсету де жете. Олар законлы документ боларақ қолланыла башлай. Әлігі проект ялған документлар қолланып болмау білен де ұтышлы. Қошымтада QR-код барлыққа келгенше, мәғлүмәтлер дәулет автоинспекциясының федераль базасында текшіру өте. Шылпан Қасымова, Ғадыр Мендубаев, Яңа Ғасыр каналы.